Мен биология пәні мұғалімі Ермекбай Барушан Сұлтанбек қызы. Сәлеметсіздер ме оқушылар, біз бүгін жаңа бөлімді бастаймыз. Бұл бөлім көбею бөлімі деп аталады. Ал бүгінгі жаңа сабағымыздың тақырыбы адамның жыныс жүйесінің құрылымы мен қызметі. Оқу мақсаттары адамның жыныс жүйесінің құрылысын сипаттау, аталық және аналық жыныс жасушаларының құрылысын зерттеу болып табылады. Ең алдымен көбею дегеніміз не? Осы сұраққа жауап беріп алайық. Ол қасиет. Барлық тірағза көбею арқылы ұрпақ жалғастырып келе жатыр. Осы көбею процесі арқылы тіршілік ұзақ уақытқа созылуда. Сендерге белгілі, жалпы биологияда көбеюдің біз екі түрін қарастырамыз. Оның біріншісі жынысты көбею, ал екіншісі жынсыз көбею болып табылады. Ал адам соның ішінде жынысты жолмен көбейеді. Яғни жынысты көбею адамға тән қасиет болып табылады. Адамның аталық жыныс мүшелерінің құрылысына тоқталамыз. Аталық жыныс мүшелері сыртқы және ішкі деп екі үлкен топқа бөлінеді. Сыртқы жыныс мүшелеріне ұма және жыныстық мүше жатады. Ал ішкі аталық жыныс мүшелеріне екі аталық без, шөвет шығаратын түтікшелер және де қуық асты безі жатады. Екі аталық бездің ұзындығы 4-6 сантиметр болып келеді, ал салмағы 15-30 грамм болады. Осы екі аталық без сыртқы, яғни аталық бездің мүшесінің бірі ұманың ішінде орналасады. Аталық бездердің ағзада екі түрлі маңызды қызметі бар. Біріншіден, олардан аталық жыныс жасушалар, яғни сперматозоидтар түзіледі. Бұл яғни сыртқы секрециялық қызметі. Екіншіден, аталық бездерден жыныс гормондары бөлінеді. Атап айтатын болсақ, тестостерон деген гормон бөлінеді. Бұл ішкі секрециялық қызметі. Сондықтан да жыныс бездері аралас бездерге жатады. Яғни, сыртқы қызметті де, ішкі қызметті де аталық жыныс бездері бірге атқарады. Сонымен қатар, аналық жыныс безі де аралас безге жатады. Аналық жыныс мүшелерінің құрылысы. Аналық жыныс мүшесі екіге бөлінеді. Сыртқы және ішкі жыныс мүшелері деп. Сыртқы аналық жыныс мүшелеріне үлкен және кіші жыныстық жапсарлар мен шүртекей жатады. Ал ішкі аналық жыныс мүшелеріне екі аналық без, қынап және де жатыр түтігі жатады. Жалпы аналық жыныс бездері бұл бізде аралас безге жатады. Яғни сыртқы қызметі оның жұмыртқа жасушасын бөлу болып табылады. Ал ішкі қызметі екі түрлі гормон бөлу. Жыныс мүшелерінің дамуына бұл бөлінген гормондар әсер етеді және де көмектеседі. Аналық бездердің пішіні сопақша болып келеді, ал ұзындығы 3-4 сантиметр, салмағы 5-8 грамм. Аналық бездерде аралас бездерге жатады. Неге? Себебі олардан сыртқа қарай жұмыртқа жасушасы бөлінеді, ал ішінде гормон бөлінеді. Атап айтатын болсақ, ол гормондар эстрадиол және прогестерон деп аталады. Жатырда нәресте туғанға дейін дамиды. Осымен біз бүгінгі сабағымызды аяқтадық. Енді сіздерге тапсырма. Қазақ халқында сүндетке отырғызу салты бар. Сүндетке отырғызу деп ер баланың жыныс мүшесінің артық терісінің алынып тасталуын айтамыз. Осы тақырыпты ізденіп, сүндетке отырғызудың пайдаларын жазыңыздар.